Еуродақ роботтарға әуес балалардың талабын қолдайды, деп хабарлайды Euronews тілшісі Аурора Альварес. Еуропалық робокуб бағдарламасы робот техникасы арқылы математиканы үйретіп, ғылымды меңгертіп, техника тіліне жетік қылуды көздейді. Австрия мен Словакиядағы жүздеген бала мен мұғалімдер бүгінде кодтауды үйреніп, робот техникасы жарыстарына қатысып жүр. Бұған мысал ретінде Братиславада өткізілген жарысты айтуға болады. Жүзден астам жас өнертапқыштың басын қосқан бұл шара жаңаша ойлайтын жас буын мерекесіне айналды. Трансшекаралық робокуб еуропалық жобасы аясында ұйымдастырылған сайыста Словакия мен Австрияның білім беру бағдарламасы да қоса қамтылды. Басты мақсат балалардың нақты ғылымдар мен информатиканы тиімді және шығармашылықпен меңгеруіне ықпал ету. Ұсынылған жобалардың арасында белгілі бір затты ұстап айналдыратын және жылжыта алатын робот манипулятор көптің көңілінен шықты. Менің ойымша бағдарламалау ісі ресми оқу бағдарламасына енгізіліп барлық мектептерде бірдей оқытылуы керек. Сонда ғана балалар бұл саламен ерке жастан таныса бастайды. Олардың бағдарламалауды үйренуі маңызды. Бұл істі меңгерген маман болашақта жұмыссыз қалмайды, дейді Вес. Братиславадағы байқауда балалар мен жасөспірімдер кейбір қауіпсіздік және деректерді қорғау бойынша дәріс тыңдады. Мұндағы мақсат балалардың болашағынан зор үміт күттірер білімнің жаңа саласына жол ашу. Жоба шеңберінде машина жасау, бағдарламалау, кәсіби әдебиеттерді зерделеу, баяндамалар мен презентация дайындау сияқты бағыттар оқытылатын болады. Apple компаниясы парольсіз авторизациялау технологиясын көрсетті, деп хабарлайды TechCrunch басылымы. Passkeys технологиясы Worldwide Developers конференциясының алғашқы күнінде көпшіліктің назарына ұсынылды. Журналистердің айтуынша, осы опцияның арқасында биометриялық авторизация стандартын қолдану жеңілдегендіктен енді құпия сөзді пайдаланудың керегі жоқ. Passkeys технологиясы ашық кілт криптографиясын пайдаланатын Web Authentication API стандартына негізделген. Осылайша жасалған және сақталған пароль атаулы бұрынғыдай серверде емес, енді құрылғының өзінде сақталады. Apple өкілдерінің айтуынша, мұндай құпия сөздерді ұрлау немесе фишинг арқылы бұзу мүмкін емес. iCloud-та сақталатын кілтті басқа құрылғылармен қатар пайдалануға болады. Жүйеге кіру үшін дисплейді бір рет түртудің өзі жеткілікті. Бұл аутентификацияның кеңінен таралған заманауи формаларына қарағанда әлдеқайда оңай, жылдам әрі қауіпсіз, дейді Apple инженері Гаррет Дэвидсон. Жаңа Passkeys технологиясы түрлі платформа формаларда да қолданылатын болады. Әлемде шоколад тапшылығы болуы мүмкін. Бұл туралы Project Syndicate парақшасында Джефф Кинг жазыпты. Бүгінде тәттіқұмар қауымның қатары көбейгені соншалық шоколадты тұтыну рекордтық деңгейге жақындап келеді. Бұл өзгеріс шоколад фирмалары үшін іздегенге сұраған болуы тиіс еді. Бірақ жағдай ырықтан шығып барады. Егер біз какао бұршақтарын өндіру ісін тұрақты қыла алмасақ, онда бір күні күллі әлем тәттіден бас тартып, басқа бір тағамға ауысуы мүмкін. Какао ағаштары экватор бойындағы климаты жылы және ылғалды бірнеше елде ғана өседі. Америкалықтар жейтін шоколадтың бәрі Кот-д'Ивуар мен Ганада өндіріледі екен. Батыс африкалық аймақтағы ағаштар тез қартаяды, сондықтан өнімділігі төмен. Бұған дейін егіннің шығымдылығы азайған кезде шаруалар орманның белгілі бір бөлігін отап, сол жерге қайтадан тұқым себетін. Бірақ мұндай тәсіл бүгінде экологиялық тұрғыдан және әлеуметтік жағынан қолайсыз саналады, деп жазады Project Syndicate. Өйткені халық саны өсіп, урбанизация процесі қарқын алды. Осылайша ауыл шаруашылығы алқаптарына сұраныс айтарлықтай артты. Мұның салдарынан көптеген шаруа қаржы құйып, жаңадан көшет егу мүмкіндігінен айырылды. Сондықтан ескі какао фермаларында ағашты жаңадан өсіруден басқа амал жоқ. Жалғыздық бір құдайға жарасқан. Ғалымдар осы мақалды ғылыми тұрғыдан дәлелдеп, шаңырақ көтеру жүрек ауруынан сақтайтынын анықтады. Ұлыбританиядағы Кил университетінің мамандары соңғы 55 жылда жүргізілген 34 зерттеуге талдау жасаған. Бұл жолы олар отбасылы жандар мен олардың денсаулығының арасындағы байланыс бар жоғына зер салыпты. Яғни ешқашан отбасын құрмаған, ажырасқан немесе жесір қалған жандардың жүректің ишемиялық ауруы мен инсульттен қайтыс болуы ықтималдығы үйлі барамды замандастармен салыстырғанда әлдеқайда жоғары болып шықты. Жүрек қан тамыры ауруларының асқынуына ажырасудың әсері орасан. Мамандар мұны ерлі зайыптылардың бір біріне қамқорлығымен түсіндіреді. Яғни жұбайының денсаулығында кінәрат барын байқағаннан кейін олар дәрігерге алдын ала жүгінеді екен.